Асыл арна телеарнасының бас директоры, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Мұхамеджан Тазабек Астана қаласы Қазақ гуманитарлық заң университетінің студенттерімен кездесті. Жиын барысында Керей мен Жәнібек атты тарихи драма сахналанды. Елбасының Ұлы даланың жеті қыры атты бағдарламалық мақаласы аясында өткізілген шараға Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Абай Тасболатов та арнайы шақырылды. Ақылым жұрттан асты деп, кеңессіз сөз бастама, жеңемін деп біреуді өтірік сөзбен қостама. Жастар елдің ертеңі. Оларға сапалы білім мен ұлттық тәрбиені қатар беру арқылы ғана мықты кадр даярлауға болады дейді оқу орнының әкімшілігі. Кездесу барысында талқыға түскен тақырыптар көп. Студенттерді қызықтыратын сұрақтардың дені жар таңдауға қатысты болды. Негізі, қазір бәрін диплом аламыз деп отырсыздар ғой. Сол дипломның алдында бір диплом бар, қыздар жігіттер. Сол дипломды алмайынша мына дипломнан үлкен пайда жоқ. Ол диплом не? Сенің әке-шешеңнің ақбатасы. Әке-шешең саған ақбатасын беріп, менің қызым керемет, лайықты қыз болды. Мен қызымнан ризамын. Менің балам мықты жігіт болды. Мен баламнан ризамын деп батасын беріп, сыртыңнан сені елжіреп еске алатын болса, міне осы диплом, яғни осы береке сенің мына дипломыңның астына тұғыр болады. Кездесуге бас аяғы 300 студент қатысты. Университет мұндай жиындарды жыл сайын өткізіп келеді. Студенттер тарапынан да рухани шараларға деген ықылас ниет пен қызығушылық байқалады. Жастарда бір ерекше анта бар. Себебі ғылым білімді игеруге мол мүмкіндік берілгеннен кейін олар ғылым біліммен қатар рухани тәрбиені игергісі келіп жатыр. Себебі біздің жалпы ұлттық тәрбиемізде ұстаз сыйлау, ұстазға деген құрмет бар болған. Енді қазақта баяғыда ассалому алейкум дегенде алейкум салам молда бол деп бата берген. Молда деген тек қана бір мешітте отырған діни қызметкер емес, молда деген мұғалім, яғни елге бір рухани жол көрсететін адам болған ғой. Сондықтан сол құндылық қазақтың әлі күнге дейін қанында келе жатыр. Осы жиналысымыз, осы кесулеріміздің барлығы өте әсерлі болды деп ойлаймын. Осы біздің студенттерімізге, қыз балаларымызға, ер балаларымыздың бәріне де өте үлкен тәрбиелік мақсаттағы оқиға болды деп ойлаймын. Жігіт айтып кеткен критерийлерге сай болу керек деп ойлаймын. Адамгершілігі мол, иманды, ер жүрек, мемлекетшіл болу керек деп ойлаймын. Тәрбиесіз берілген білім адамзаттың қас жауы. Жастары білімді, саналы елдің келешегі де көркем. Студенттер келген қонақтарға алғысын білдіріп, айтылған сөздерден қуат алғандығын жасырмады. Кездесу соңында жиналғандар естелік суретке түсті. Санат Ілияс, Жарқынбек Тоқпи, Астанадан.